Сәлеметсіздер ме? Мен бұл видеомда Anvil Studio бағдарламасы арқылы аккордтық ноталарды жазып, сақтауды көрсеткім келіп отыр. Жоғарыда «Отан, ортақ үйіміз» атты балалар әнінің ноталарына үзінді қойдым. Осындағы аккордтарды жазып көрсетемін. Ең алдымен тональность келтіреміз. Бұл жерде тональность си минор. Сонымен бірге астынан өлшемін белгілейміз. Әннің өлшемі 2.4. Одан кейін бұл жерде белгілердің біріншісінде птичка белгісі қойылған. Сол птичканы алып тастаймыз. Сол кезде аккорд ноталары жазылады. Әрі қарай нота ұзақтығын келтіреміз. Бұл жерде 4 нота ұзақтығын басып қоямыз. Сосын басқыштарды басу арқылы ноталарды жаза бастаймыз. Тағы бір ескерерлік жағдай. Аккордты жазу үшін түсірген нотамыз үстіне көк сызықты апарып, сосын барып екінші нотаны дәл соның астына түсіреміз. Жазып болдым. Енді бас кілтіндегі ноталарды, аккордтарды түсіреміз. Ол үшін бірінші жазған нотаны үстіне көрсетіп апарып қойып, басқыш арқылы бас кілтінің ноталарын түсіреміз. Есте ұстайтын нәрсе, әр нотаны жазарда оның нота ұзақтығына келтіріп отырамыз. Бұл бағдарлама музыка пән мұғалімдеріне және музыканттарға өте керек бағдарлама.